Армысыздар, ABC-лі компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар сіздермен Айтмұхамбет Айғожа. Бүгін хабарымызда. Денсаулық сақтау министрі Павлодарда. Аймағымызда алдағы 2 жылда 30 медициналық нысанның құрылысы жоспарланған. Баламасын зеуде. Облысымызда дәретхана қағазы 68,5%-ға қымбаттады. Білгіміз келеді. Кіреберіс маңдайшасынан және шатырдан қарды кім тазалау қажет? Интернационалист жауынгерлер Ауғанстаннан оралмаған әріптестерін еске алды. Алдағы 2 жылда өңірде 30-ға тарта медициналық нысан салынбақ. Әсіресе ауылдық аймақтардағы апатты жағдайда тұрған мекемелер арнайы ұлттық бағдарлама шеңберінде жақсартылмақ. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлімдеме жасады. Айта кетейін, Ажара Ғинаят өңіріміздегі медициналық ахуалмен танысқан болатын. Министр ханым бүгін ең әуелі халықпен жүздесті. Мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары Павлодарға немесе тіпті Астанаға бару ыңғайсыз деген мәселені көтерді. Моему ребенку уже 8 лет. На данный момент он говорит и понимает, и посещает школу, занимается спортом, занял второе место по плаванию. Но это только благодаря за все, за свои личные средства. В неделю на такого ребенка у меня уходит 48 тысяч тенге, и я уже ежедневно с Аксу в Павлодар на занятия. Так как в Аксу, мы жители Аксу, нету центров, которые могли бы оказать помощь моему ребенку. Сейчас Министерство здравоохранения совместно с фондом Конкордов даже в райцентрах, в райбольницах открываем реабилитационные центры, обучаем, оборудованием обеспечиваем, потому что реабилитация это должна быть постоянно, каждодневная, да, работа. И Ахсу, думаю, что после ремонта, сейчас там возможностей нет, после ремонта можем тоже там такое же отделение открыть. На следующий год можно в дорожную карту его включить. Ақсу қаласындағы тозығы жеткен аурухананың күрделі жөндеуіне жобалық сметалық құжаттамалар әзірленуде. Бұл ретте Ажар Ғиният ауылдық аймақтардағы медициналық мекемелердің де қызмет сапасын әрқашан басты назарда ұстау керектігін тілге тиек етті. Алдағы уақытта 2 дәрігерлік амбулатория, 5 фельдшерлік және 23 медициналық пункттер салынады. Сонымен қатар Павлодар өңіріне қатысты басқа да мәселелер назардан тыс қалмады. Аурушаңдықтың бірінші орында өкпе-рак ауруы, екінші орында әйелдер арасындағы ауруы, сосын ішкі құрылыс рактары. Бұл аурулар бас республикалық көрсеткіштерге қарағанда жоғары болып тұр. Мәселе бұл аурулардың алдын алу үшін ертерек анықтау. Мысалы, тек қана 6% әртүрлі өтетін тексерістер бойынша анықталып отыр онкологиялық аурулар. Ал қалғандары көбі қандай да бір жалобамен барып, ауру сезілгенде барып анықталып отыр. Өткен жылы халық денсаулығының жақсы көрсеткіштеріне де қол жеткізілді. Бүкіл ел бойынша, оның ішінде Павлодар облысында өлім-жітім күрт төмендеген. Дегенмен жол-көлік оқиғасы салдарынан болатын өлім-жітім азаймай тұр. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, РБС телекомпаниясы. Павлодарлық танысының мобильді банкингіне қол жеткізіп, оның атына 1,5 миллион теңгеге несие рәсімдеген. 38 жастағы ер адамның телефонында досының сим-картасы қалып қойыпты. Ол соның көмегімен 4 смартфон және 1 планшет алған. Тауарды басқалар әкетіп, барлығын төмен баға сатып, ақшасын қылмыстық жүйені ұйымдастырушыға беріпті. Жапа шегуші қарызы туралы білген кезде полицияға жүгінеді. Алаяқтық дерегі бойынша қылмыстық істі сотта қарап. Онда айыпталушы кінәсін жоққа шығармады. Прокурормен процессуалдық келісімге келіп, 2 жылға бостандығын шектеді. Сонымен қатар оны рәсімделген тауардың құнын қайтаруға міндеттеді. Түнгі уақытта шулап көршілерінің мазасын алатындарға қолданылатын шара бар. Ол үшін екібастұзды қазамат сияқты полицейлерге жүгіну керек. Бұл тарапта тәртіпсіздік үшін қандай жаза қарастырылған? Әлеуметтік желі жаңалықтарында айтамыз. Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Их
Екібастұз қаласының полиция басқармасына өздерінің шулы көршілеріне арызданып, бір түннің ішінде 11 қалалық өтінішпен жүгінген солардың арасында Шешенбеков көшесінде тұратын 30 жастағы ер адамды сенбіден жексенбіге қараған түні сағат 23:00-ден кейін әннің дауысын қатты шығарып тыңдағаны үшін жауапқа тартты. Учаскелік полиция инспекторы 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салумен Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 437-ші бабы 1-ші бөлімі бойынша тыныштықты бұзғаны үшін әкімшілік хаттама жасады, деп хабарлайды Павлодар облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Қазіргі заманда осындай мәселе қайдан шығады екен? Музыканы қатты тыңдағың келсе, құлағыңа құлаққап киіп ал. Білегің келсе, түнімен жұмыс жасайтын мекемелер бар. Өзімнің үстімде маскүнем тұрады, астыңғы қабатта меломан, түнгі үшке дейін тыныштық жоқ. Шатырдағы қарды кім тазалайды? Бүгін Ербестел арнасының оқырмандары осы сауалға қатысты ойларын білдірді. Айтуларынша көбісінде табиғат ананың көмегіне сенуден басқа амал жоқ. Күннің сәулесінде қарға қарсы еш нәрсе жоқ. Аула сыпырушымен еден жуушы тазаламайтыны анық. Тиісті мамандарды жалдайды ғой. КСК табат, ақысын сосын біз төлейміз. Ербестел арнасында жаңа жоба Павлодар облысының 85 жылдығының құрметіне арнай тарих беттерінен сыр шертетін бағдарлама жарыққа шықпақшы. Бір минуттың ішінде қаламыздағы ең маңызды нысандардың бірінің тарихына тоқталамыз. Әр шығарылым өзінше ерекше. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығында көшбасшы болып табылады. Мәліметтерді толық құқықты қамтамасыз ету, жылжымайтын мүлікті жалға беру, сатып алу және сату саласындағы қызметтердің барлық кешені. Әрбір клиентке жеке қызмет көрсету. Біздің компания сарапшылары кез келген сұрақтарыңызды шешуге көмектеседі. Уақытыңызды бағалаңыз және оны кәсіби мамандарға тапсырыңыз. Сіздерді мына мекен-жайда күтеді. Генерал Дүйсенов көшесі 117, 2-ші қабат, 206-шы кабинет. Телефон 62-60-65. Қазақстанда дәретхана қағазы қымбаттаған. Ол туралы ресми мәліметтермен экономикалық ақпараттарда шағын үзілістен кейін бөлісеміз. Қазір жарнама. Сіздің автокөлігіңіз жүрмей қалды ма? Диагностика және шұғыл жөндеу қажет пе? Экспресс жаңа автошеберханасына келіңіздер. Сіздің қызметтеріңізге жүрістік бөліктерді жөндеу, доңғалақ ауыстыру, майларды ауыстыру, салқындау жүйесін шаю, кепілдіктен кейін қызмет көрсету, компьютерлік диагностика, доңғалақтар геометриясын реттеуге арналған компьютерлік стенд, отын бүріккіштерді тазалау, қозғалтқыштарды жөндеу, іштен жанатын қозғалтқыштардың агрегаттары мен трансмиссиясын ауыстыру, газ тарату механизмінің белдіктері мен жетектерін ауыстыру, ажыратқыштарды ауыстыру, заманауи жабдықтар, қолжетімді бағалар, жылдамдық пен кәсіпқойлық. Осының барлығы «Экспресс» автошеберханасында. Орталық өнеркәсіптік аймақ 2, Hyundai орталығының жанында. Телефоны 8-707-125-70-02. Сәтті жылдызда апта сайын миллионер! 22-ші қаңтар мен 26-ші ақпан аралығында әр жексенбі сайын миллион теңге бағалы смартфон мен ақша атыңыз. Қатысу үшін 3000 теңгеге лотерея билеттерін алу керек. Толық ақпарат сату орындары мен пошта бөлімшелерінде және ez.kz сайтында. Құрметті перспективалы және тұрақты жұмыс іздеушілер. Біздің кәсіпорын 3-2К жауапкершілік шектеулі серіктестігі Павлодар облысында Ақсу қаласынан 10 минуттық жерде орналасқан. Бүгінгі таңда біздің штатта 113 қызметкерлерді құрайды. Оның ішінде сүт тауар фермасында 47 адам, егіншілік өкілдері мен механизаторлар 49 адам, әкімшілік персоналында 17 қызметкер жұмыс істейді. Ұжым тату және ұйымшыл. Ұйымның негізгі бағыты сүт және ет өнімдерін өндіру. Сонымен қатар біз көкөніс дақылдарын өсірумен, ірі қара мал жемшөп дайындаумен айналысамыз. Кәсіпорынның жер пайдалануында 734 гектар шабындық және 930 гектар суармалы жер бар. Сүт тауар фермасы 1200 сауын сиыр басына есептелген. Кәсіпорында 26 ауыл шаруашылығы техникасы бар. Кәсіпорынның меншігінде 3 үй бар. Қажет болған жағдайда отбасылық қызметкерлерге ұсынылады. Сонымен қатар серіктестік аумағында
бос бөлмелері бар жатақханалар бар. Онда қазіргі уақытта біздің облыстан және басқа өңірлерден 10-ға жуық мамандар тұрады. Серіктестіктің есебінен тұру және 3 рет тамақтану тегін. Біздің үлкен және тату ұжымымыз бірлесіп және жемісті жұмыс үшін жаңа қызметкерлерді күтудеміз. Сондай-ақ біздің кәсіпорында мансаптық өсу мүмкіндігі бар. Қызметкерлерді республика бойынша да шетелде де оқыту қарастырылған. Үштерек және К жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Павлодар облысындағы ең қарқынды дамып келе жатқан кәсіпорындардың бірі. Сіздерді біз командада күтеміз. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекенжайы шағын айналма жолы 4/1. Байланыс телефоны 8771-425-7002. Павлодар облысында 80 мыңға жуық адам биыл жалпыға бірдей декларациялаудың екінші кезеңінде жеке тұлғалар табыс пен мүлік жайлы міндеттемелер туралы декларация тапсыруы тиіс. Қазіргі таңда тек 5 мыңға жуығы ғана есеп берген. Маңызды науқан жайлы тілшіміз тарқатады. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап елімізде жалпыға бірдей декларациялаудың екінші кезеңі бастау алды. Енді мемлекеттік лауазымды атқаратын адамдар ғана емес, мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері мен квазимемлекеттік сектор субъектілерінің жұмыскерлері өз жұбайларымен бірге табыстары мен мүлкі жайлы есеп беруі тиіс. Санауымыз бойынша 80 мыңдай азаматтарымыз тапсыруы керек болады. Бірақ бүгінгі күнде сол 80 мыңның 5 мыңы бүгін тапсырылған. Бірақ әлі уақыт бар, сондықтан осы дайындалып, декларацияны толтыруға қандай құжаттарын бәрін дайындап, негізі тапсыруға адамдар дайындала беру керек. Есеп қағаз жеткізгіште ұсынылған жағдайда 15 шілдеден кешіктірмеу керек, ал электронды түрде ұсынылған жағдайда дедлайн 15 қыркүйек. Қағаз жүйінде тапсырылады, 5 шілдеге дейін егер өздеріңіз келіп тапсыруға болады. Және де электронды түрде тапсырған дұрыс деп санаймын мен, ол мына біздің өзіміздің кіріс департаменттің порталы бойынша және де мобильдік қосымша есалық азамат және де электронды біздің ЕГОФ арқылы тапсырылуға болады. Декларацияны ұсынбаған үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Егер тапсырмаған немесе кешіктірген болса, онда ескерту жасалады. Ал оны бір жыл ішінде қайталап жасаған үшін жеке тұлғаларға 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Тархан Бекішев, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Бәрі қалып, енді дәретхана қағазының қымбаттаушылығы да тіркелді. Өнім сатып алушылардың жоғары сұранысына ие. Сол себепті бағаның өсуі жақсы сезілуде, дейді сарапшылар. Тақырыпты бизнес жаңалықтарында Дархан Бекішев жалғастырады сөз өзінде. Рахмет, Айтмұхамбет. Кеш шарық. Биыл қаңтар айының қорытындысы бойынша елімізде бір жылда дәретхана қағазы 51.7%-ға қымбаттаған. Мұндай мәліметтерді ұлттық статистика бюросы жария етті. Өңірлік тұрғыда бағаның ең жоғары өсуі Астанада тіркелді. Бірден 83%, одан кейінгі орында Атырау, Абай және біздің Павлодар облыстары. Біздің өңірде өсім 68.5%-ді құрады. Айту керек, 2022 жылдың қаңтар мен желтоқсан айларында елде 26.8 мың тонна дәретхана қағазы өндірілді. Павлодарлықтар арасында бизнес ашып, тауар сақтайтын жер іздегендер бар болса, бұған лайықты ғимарат аумағы ұсынылды. Торговая көшесі 2/4 мекен жайы бойынша 850 шаршы метр қойманы жалға алуға болады. Ішінде барлық коммуникациялар бар, орталық жылыту, электр және су жүйесі де қарастырылған. Бір шаршы метр бағасы 1400 теңге. 8-701-027-84-89, 8-701-032-99-58 телефондарына хабарласыңыздар.
Сапалы аяқ киім жайлы біреу сұрап қалса, ондай тауарлардың кең сұрыпталымы Ральф Рингер еуропалық салонында екенін біліп жүріңіздер. Көктемгі ғана емес, қазіргі таңда жазғы ассортимент те ұсынылып отыр. Ерлерге де, әйелдерге де арналған сұрыпталым бар. Өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүруді ұнатсаңыздар, Ральф Рингер аяқ киімдері сіздерге арналған. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан екен. 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Демалыс кезең жақындап келеді. Көптен күткен жазғы кезеңді қалай жақсы өткізу керектігі туралы қазірден бастап ойлану керек. Бұған Анара Компани ПВ туристік компаниясы көмектесуге дайын. Павлодарлықтар ала көлге барып ұмытылмас әсерге бөлене алады. Жаз мезгілінің рахатын сезініп, жылы суға түсу үшін қазірден бастап демалыс орындарына ертерек тапсырыс жасауға болады. Сонымен қатар Алакөл емдік қасиеттерімен де танымал. Емдік балшықтың бірнеше түрі сіздің денсаулығыңызға оң әсер етуі мүмкін. Тұрғыны 66 000 теңге. Сомаға барып келудің жолақысы демалыс үйінде 5 күн тұру және күніне 3 рет тамақтану кіреді. Демалудың тиімді мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Ал Шик сауда үйіне көктемге арналған жаңа күртешелердің түсімі сән мен ұқыптылыққа баса назар аударатындар кең сұрыпталмен танысуға міндетті. Жоғары сапалы модельдер сіздердің көңілдеріңізден шығады. Торайғыров көшесі 14 бойынша сауда үйіне келіңіздер. Ал үйде отырып жайғасып демалғанды ұнататындар мега сауда үйінің сұрыпталымымен танысқан жөн. Оған қоса бағалары да қол жетімді. 20-30%-ға дейін жеңілдіктер, диван, ас үй мен жатын бөлме гарнитураларын 12 және 24 айға бөліп төлеуге болады. Мега дүкенінен сатып алу кезінде сізге жайлылық пен сапаға кепілдік беріледі. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін тегін жеткізу уақытша жұмыс істейді. Толық ақпаратты дүкен қызметкерлерінен білуге болады. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. 12 месяцев құрылыс дүкені тағы да керемет жаңалықтармен бөлісуде. 28 ақпанға дейін ішкі бөлме аралық есіктермен унитаз, түсқағаз, кафель және линолеумге жеңілдіктер ұсынады. Акцияны өткізіп алмаңыздар, барлық тауарларды артық үстемесіз бір жылға бөліп алуға болады. Жеңілдіктер де сақталады. Толығырақ 12 МВПВЛ Instagram парақшасы және 600067 телефон нөмірі арқылы біліңіздер. 12 месяцев құрылыс дүкені Жаяумыса 6 мекен жайында орналасқан. Сонда валюта бағамы жайлы. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 452, евро 484 теңгеден, ал рубль 6 теңге 15 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңде, Айтмұхамбет. Дархан Рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Горки көшесіндегі кіреберістің үстінде мұз сеңі тұр. Адамдар өзінің және көршілерінің қауіпсіздігіне алаңдайды. Мәселені бейнеге түсіріп, біздің мобильді қосымшаға жіберді. Көрейік. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар. Вот такой кусок льдины висит прямо над подъездом Горького 102-2 и никому нет дела. Пожалуйста, уберите вот эту кучу мусора и ставьте 142. Уже надоело, блин. Невозможно ни пройти, ни проехать. Куча вот этого вот снега. Новый снег скоро наметет. Сегодня, 15 февраля 2023 года. Город Павлодар. В доме по улице Сатпаева, 19, уже четвертый день подряд нет воды. Ни горячей, ни холодной. В КСК говорят, что забита внутридомовая канализация. Из-за этого без воды сидит весь дом. Просим подключиться всем возможным службам. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар.
Әдемлік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені жайлылық пен үйге арналған тауарларды ұсынады. Сізді крандардың, душ сүрелерінің, ас үй раковиналарының, су сүзгілерінің және сонымен байланысты өнімдердің таңға жайып әлемі күтеді. Барлығы кәріз, сантехника және жылу жүйесі үшін кез келген әмиянға арналған кең таңдау. Барлықтарыңызды Абай 110 мекен жайында күтеді. Аквамир, сеніміңіз үшін рахмет. Бүгінде Павлодардың екі учаскесінде су желісінің жөндеу жұмыстары жалғасуда. Осыған байланысты бірнеше мекен жайға тіршілік нәрін беру тоқтатылды. Толығырақ коммуналдық ақпар айдарында. Ақпанның 14-нен бастап су алпауыты Толстой көшесінде Қамзиннен Қатаевқа дейінгі аралықта құбыр ауыстырады. Барысында тіршілік нәрін беру тоқтатылмайды. 500 мм-ді құрайтын құбырды ауыстыру жұмыстары ақпан айының соңына дейін жалғасады. Бұл күндері Герин көшесінде Мининен Алтайска дейінгі аралықта диаметрі 200 мм-ді құрайтын су құбырына қайта қосылу шарасы орындалуда. Осыған байланысты Сибирская, Хабаровская, Якутская, Алтайская көшелеріндегі бірқатар үйлерге тіршілік нәрін беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары ақпанның 1-нен 17-сі аралығында жүргізіледі. Қосылу шарасы аяқталғанға дейін таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейінгі аралықта аталмыш мекенжайларды судан ажыратып отырады. Кеңес әскерлері Ауғанстан аумағынан кеткен сәттен бастап 34 жыл өтті. Маңызды күнде жауынгерлер қаза тапқан сарбаздарды еске алуға жиналды. Үнсіздік жарияланып, гүл шоқтары қойылды. Шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Ауған соғысы ардагерлері үшін бұл күні маңызы зор. Тарих беттерінде қалған оқиғаның әр сәті әлі де естерінде. Соғыстан елге оралмаған жауынгерлерде жоқ емес. Ардагерлер ерлікпен қаза болған сарбаздарды еске алу үшін мемориал маңына жыл сайын жиналады. Тарихтың бір сәтінде біздің әскерлер сол жерде болуы керек еді. Менің ойымша бұл туралы көп айтуға болады, басқаша қарауға да болады. Бірақ бұл жігіттер құрметке лайық деп айта аламын. Я сам служил. Мен өз әскери борышымды 1986-88 жылдары Кандагарда атқардым. Біз 15 ақпанда міндетті түрде жиналамыз. Елге оралмаған азаматтарды еске аламыз. Оларды ешқашан ұмытпаймыз. Ауғанстан шекарасынан кеңес әскерінің шығарылғанына 34 жыл толуына орай ұйымдастырылған митингіден соң концерт өтті. Прости меня, сынок, что тебя не уберет. Бұл соғысқа мыңдаған павлодарлық аттанған болатын. Қазір қаламызда 334 ардагер бар. Альфия Омарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Сотталушылар қам көңіл жандарды ерекше сыйлықпен қуантты. Олар зағип жандарға арналған кітапхана оқырмандарына үстел ойындарын, сонымен қатар Брайль қарпын үйренуге арналған пішіндерді тарту етті. Айта кету керек, олардың арасындағы ынтымақтастық үзілген емес. Нөмір 46-шы дүзету мекемесінің қызметкерлері бұл кітапханаға жиі қонаққа келеді. Бүгін олар сотталушылардың қолымен жасалған Брайл әріптерін сонымен қатар дойбы және шахмат сыйлады. Олар ағаштан әрі зағип жандар қолмен сезініп еркін қозғалта алатындай ыңғайлы етіп жасалған. Ал кітапханашылар өз кезегінде сотталушыларға түрлі жанрдағы кітаптарды тарту етті. Енді біз кітапхана тарапынан жазасын өтеушілерге әртүрлі жанрдағы кітаптарды сыйлаймыз, ол мысалы енді. Бүгінгі күні біз детективтерді сыйлап жатырмыз. Олардың сұраныстары бойынша, олардың ұсыныстарын қанағаттандыру. Және де оның ішінде енді биылғы жыл біз кітаптың қазақша поэзия жағына да көңіл бөлдік. Біздің абақты қатаң тәртіптегі болғандықтан үлкен мерзіммен отырғандар көп. Олар бос уақытында көп кітап оқиды. Қорда 20 мыңға жуық кітап бар. Сотталушылар әсіресе детектив, фантастика, классика жанрларын атады. Зағиптар кітапханасымен үнемі тығыз байланыстамыз. Көз мүгедектері төрт қабырғада қамалып отырмай, кітапханаға келіп, түрлі әдебиетті оқумен қатар енді үстел ойындарын ермегі ете алады. Ал түзету мекемесінің қызметкерлері сотталушылар үшін жаңа кітаптардың маңыздылығын атап өтіп, жұмыскерлерге бағалы сыйлық үшін алғыс білдірді. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Ақсу қаласындағы балабақшалардың бірінде дүбірлі мереке ұйымдастырылды. Жұлдызды отбасы 2023 байқауында ата-аналар мен бүлдіршіндер өнерлерін паш еткен болатын. Ал байқауға жауапкершілікпен қарап, жартай көлемінде дайындықтан құр қалмай кешкі уақытта балабақшада байқауға дайындалған. Толығырақ Әйгерім Талғат жалғастырады.
отбасы байқауы қатарынан 8 жыл бойы ұйымдастырылып келеді. Әр жыл сайын қатысып өнерін көрсетемін дегендер көбейе түскен. Мысалы, осы жылы бірден 14 бүлдіршін мен ата-анасы қатысты. Олардың барлығы бірнеше кезеңнен тұратын сыннан өтіп, көрермен қошеметіне иеленді. Ережеге сай барлығы таныстыру, сән үлгісі үйде дайындап келген, содан кейін ән айтқанда дуэтпен анасы мен баласының, әкесі мен баланың арасындағы дуэт, соның үйлесімділігін біз жекеге мән береміз. Соны қарап 4-ші пародия. Бұл байқауға қатысқандар арасында анасын ертіп келгендер басым, алайда асқар тәуекелері мен әжелері мен өнер көрсеткендер бар. Олар байқауға бар креативтілігі мен өнердің паш етті. Біреуі ән айтса, біреуі би билейтін өнерлі бүлдіршіндер. Анханаты мен. Мен әні жақсы көремін айтуға. Мен осы кенде айтшып бол керем. Бүгінгі сайысқа ана мекеміз келіп қалды. Мен 11-ші топта оқимын. Қандай ән орындайтын боласыңдар? Ана туалы. Қатысушылардың барлығы өнерлерімен көрерменді тәнті етіп сынақтан сүрінбей өтті. Алайда байқау болғандықтан жеңімпаздарды атамау мүмкін емес. Үшінші мәртебелі орын Милана Ердосова мен әкесі Қуаныш Рахимовта. Екінші орын Жанель Жұмабек пен анасы Айнұр Мейрамға, ал бірінші орын Мырзатай Мәзимхан мен анасы Зоя Бахойдың еншісінде. Ал бәрінен асып түскендер Иманғали Санақ пен анасы Еркегүл Сахаба. Оларға гран-при бұйырды. Айгерім Талғат, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Хоккейден Қазақстан жастар лигасының кезекті матчы өтпейді. Мұнайшы сырт айдында Алматымен кездесуі керек еді. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40 и любите же позалты 40 номерыне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсізбе. Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Риддерде шаңғы жарысынан ел кубогы мәресіне жетті. Дүбірлі доданың қорытынсы бойынша паладарлық Екатерина Ланглес және Сабина Сүлейменова күміз медальге ие болды. Сондаяқ Екатерина классикалық жүріс бойынша вице-чемпион атанды. Жасөспірімдер тобында Иван Мертенс мәреге 4-ші, ал Юрий Тумашев 9-ші келді. Бұл уақытта паладарда жүзуден кезекті рекорд тіркелді. Паладардағы су жолдарында спортшылар өздерінің жоғары деңгейін көрсетті. Ақсу және Екібастұз өкілдері барлығын таң қалдырды. Әрбір команданың өз көшбасшылары бар. Кеншілер қаласының спортшылары одан да жақсы өнер көрсетуші еді. Жылу электр орталығының жағдайына байланысты. Жаттығу уақыты біршама азайған. Очень сильно сказалось. Бұл жағдай бізге әрине әсер етті. Бассейн бар, бірақ ғимарат іші салқын. Ересектер жаттығу жұмыстарын тоқтатқан емес. Кішілер үшін дайындық болған жоқ. Облыс жарысында әрбір жүзгіш өзінің деңгейін тексере алды. Аймақ командасы дүбірлі додаға дайындалуда. Бапкерлер, жауапты адамдар олимпиадалық бұл спорт түріне назар аударады деген сенімде. Ақсудың Қазақстан кубогындегі қарсыласы белгілі болды. 8-1 финалда жерлестеріміз Тобылмен матч өткізетін болады. Биыл 16 команда плей-оффтың 2 жолдамасы үшін таласады. Алғашқы матч 19 сәуірде жоспарланған. Паладарлықтар ойындардың өзінің Қостанайда бастайды. Бұл уақытта футболдан қысқы чемпионаттың плей-офф кезеңі аяқталды. Қар үстіндегі доданың бас жүлдесі үшін күресетін екі команда белгілі болды.
Жұлдыз стадионында Павлодардағы дәстүрлі футбол чемпионаты биыл қалыпты өтуде. Өткен маусымдағы жеңімпаз ұжым Медик Ақсу футбол орталығының жасөспірімдерімен күш сынасты. Жастар тәжірибелі ойыншыларға мықты төтеп беріп, кездесудің негізгі уақыты 2-2 есебімен аяқталған еді. Нәтижесінде финалға өтетін команданы пенальти сериясында анықтауға тура келді. Бұл кезеңде Медиктің шеберлері басымдылық танытып, ақтық сынға жолдама алды. Молодежь-то надо расти. Біздің Медик командасында барлық ойыншылар кәсіби деңгейде ойнағандар. Сондықтан біз үшін футбол бұл өмір. Ойын үшін бос уақытты әр қашанда табамыз. Жігіттер шеберліктерін жоғалтқан емес. Сол себепті дайындыққа, жаттығуларға үлкен мән береміз. Финалдық жолдама үшін өзге матчта Ақбет пен Ақсу жастар құрамасы таласты. Бұл кездесуде жас дарындар тәжірибелі сұрмергендерден асып түсті. Қорытынды нәтиже 5-3. Осылайша жастар финалда Медик пен бас жүлде үшін күресетін болады. Ақтық кезең ойыны 19 ақпан күні өтеді. Ал Ақбет пен Ақсу футбол орталығы құрамасы сол күні қысқы чемпионаттың 3-ші жүлделі орнын сарапқа салмақ. Павлодар және Екібастұз баскетболшылары облыс чемпионатының бас жүлдесі үшін күресті. Финалдық матч өте тартысты өтті. Нәтижесінде алаң қожайындары жеңіске жетті. Аймақ баскетболшылары үшін маусым жалғасуда. Жасөспірімдермен қатар паркетке арулар да шықты. Олар облыс біріншілігінің үздігін анықтады. Алғашқы чемпиондар 2008 және одан да жас топтар арасында анықталды. Давно уже не принимали участие. Ақсу және Ақтоғайдан келген командалар көптеп қатысқан емес. Ефремовка соңғы жылдары үнемі келіп отырады. Бұл жолы 10 команда тіркелді. Арулар арасында іріктеу жүргізуге тырысамыз. Аудандық баскетболшылар үшін облыс чемпионаты жауапкершілікке толы өтті. Олар бұл жарысты тағатсыздана күткен. Үздіктерді спорт интернат және аймақ құрамасына шақырады. Біріншілік қорытынсы бойынша бірнеше спортшы тізімге ілікті. Финалда павлодарлықтар Екібастұз ұжымын 35-14 есебімен ұтты. Олар үшін Павлодар ауданының спорт мектебі қалалық Волнамен кездесті. Нәтижесінде соңғылары үздік үштікті қорытындылады. Стритболдан өткен оқушылар турнирі өз мәресіне жетті. Қала мектептер арасындағы үздіктер анықталды. Толығырақ алдағы сюжетте. Стритбол турнирі алғаш рет ұйымдастырылса да қатысуға ниет білдіргендер көп болды. Көше ойынын паркетте ойнау спортшыларға ерекше әсер сыйлады. Бірден 30 команда бас жүлде үшін бәсекелестік танытқан болатын. Жалпы дайындықтар командаларын жақсы. Өйткен әр команданың ойыншылары өте дайындалған, қызығушылығы үлкен мол, сондықтан жартылай финалға ең үздік команда және финалды ойындарда қызықты бір жақсы ойындар күтіп тұр бізді. Өйткені деңгейі жақсы оқушыларын дайындалған, сондықтан бұл ойынның сапасы да биік болады болады. Жігіттер тартысты ойын көрсете білді. Әдеттегідей номер 14-ші, 21-ші, 25-ші, 11-ші мектептер жақсы дайындықпен еліп алдыңғы сатыдан көрінді. 8-де 1-ші финалда номері 10-ші лицей мен 26-ші мектептер де өздерін жақсы танытқан болатын. Алайда ширек финалға жолдама ала алмай қалды. Аса үлкен басымдықпен жігіттер арасында 3-ші орынға 18-ші мектеп жайғасты. 2-ші орын 25-ші мектеп қоржынына бұйырса, бас жүлдені 11-дің жігіттері еншіледі. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айқожа. Жақсы күндерде, жолыққанша.